Италия астанасы Римде мыңдаған адам шеруге шықты. Олар ел үкіметі ұсынған бюджет туралы заң жобасына қарсы. Даулы құжатты осының алдында ғана сенат депутаттары мақұлдап еді. Қазір оны парламенттің төменгі палатасы қарап жатыр. Жалпы бұл наразылық шарасын металл өңдеу саласының жұмысшылар одағы ұйымдастырған. Жаңа бюджет жоспар бойынша әлеуметтік жеңілдіктер қысқармақ. Шерушілерге тұрғындар мен мигранттар да қосылды. Олар Парижде болған лаңкестік әрекеттерді айыптап, француз халқына қолдау білдірді.